Өңір жаңалықтарына келсек, Балқаш қаласының дәрігерлері баспаналы болды. Жас мамандарға жаңа пәтердің кілті қаланың 80 жылдық мерейтойы күні салтанатты жағдайда тапсырылды. Балқашта дәрігерлер жетіспейді. Сол себепті жергілікті билік жас мамандарға көптеген көмек түрлерін жеңілдіктер ұсынып отыр. Ол бастама нәтижесіз емес. Мәселен, қоныс тойын тойлаған 18 дәрігердің барлығы да еліміздің әр өңірінен келген. Дилноз Мирхайдарова оңтүстік Қазақстан облысындағы Яссауи атындағы Қазақ-Түрік университетінің түлегі. 4 бөлмелі баспанаға ие болды. Ал Балқашта келесі жылы тағы 12 пәтер салынбақшы. Еңбек жолын осы Балқаш қаласынан бастадым. Қуаныштымын. Бүкіл Балқаш қаласының поликлиникада, бірінші поликлиникада болып дәрігер болып істеймін. Жалпы медицина мамандығы бойынша. Екі балам бар. Жолдасым тоже медик. Бізге артып отырған сенімдерін ақтауға, өзімізді, үлесімізді қосамыз.